Қытайдағы қазақ телеарналары отандық әріптестермен бағдарлама алмасуды жолға қойғысы келеді. Өйткені ондағы қандастарымыз біздегі ақпаратты дер кезінде ала алмай отыр. Әсіресе тарихи отандары Қазақстанда туған туыстары барлары мен балалары оқып жатқандары қатты алаңдаулы. Тілшіміз Аслан Қаженов шығыстағы көрші елге барып осы мәселемен танысып қайтты. Қытайдың Шыңсяңында бүкіл елге ақпарат тарататын 3 бірдей қазақ тілді телеарна бар. Олар тәулігіне 38 сағат бойы жұмыс жасайды. Яғни басым бөлігі күнделікті ресми жаңалықтар болса, бұған қоса 14 ана тіліміздегі бағдарлама бар. Оған тағы да ана тілімізде дубляждалатын 2500 сағаттық сериалды қосыңыз. Соған қарамастан жергілікті көрермендердің қазақстандық телеөнімдерге сұранысы жоғары. Мұндағы әріптестерімізбен танысуға келгенде басшылықтың айтқан ең бірінші мәселесі осы. Қызығы сол Қытайдағы қазақ тілді негізгі ақпараттық арнаның атауы Хабар әмбебап. Заты ғана емес, аты да ұқсас ұйымдағы тілшілермен әңгімелесе келе қазақстандық телеарналар мұнда көрсетілмейтінін білдік. Біліп қана қоймай, көз жеткіздік. Оған негізгі кедергі әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары саласында болып жатқан түрлі құқықтық өзгерістер. Кейінгі кезде мынау екі жақтағы Қазақстанда да мәселен заң күшейді ғой, заң закондар. Сонан кейін мына авторлық құқыққа саятын көптеген нәрселер болды. Ал біз жақта да солай болып қалды. Мәселен біз жақта қазір телекиноны өндіруді қазір жекешеленді. А сонан кейін бұлардың бәрі авторлық құқық дейді де, ол деген дүниенің ақшасын сұрайды ғой. Жергілікті көрермендер көбіне әдеби және мәдени бағдарламаларды сүйіп көреді екен. Бұған қоса тарихи деректі фильмдерге қызығушылық жоғары. Сәйкесінше осы бағыттағы отандық телетуындыларға сұраныс зор. Қытайдағы қазақ арналары тек осы бағдарламаларды алып қана қоймай, өздерінің төлемдерін атамекендегі ағайындарға таныстырғысы келеді. Бір сөзбен айтқанда, қос елдің тілшілері арасындағы байланыс одан сайын бекемдене түссе деген ниеттілектері бар. Өздерің міне кеп асыңдар, кеп көріп жатсыңдар, сол сияқты осының өз бір байланыс деп ойлаймын, өзім өз көзқарасымша. Енді осындай байланыстар көбейе берсін деп ойлаймын. Сіздердің каналдарыңыз осы сымды түрлі осындай түсіп телевизорда көре алмаса да, интернеттен информацияларды қабылдап жатады біздің осы Қытайдағы қазақтар. Бүгінгі таңда Қытайда 1,5 миллионнан аса қазақ тілді аудитория бар. Олар ақпаратты тек телеарналардан ғана емес, ана тілімізде жарық көретін жергілікті басылымдардан да алады. Дәл осындай бірнеше радиода тәулік бойы жұмыс істейді. Ал ендігі мақсат қазақстандық туындыларды тікелей тамашалауға мүмкіндік алу. Көрші жатқан қос ел арасындағы экономикалық әрі мәдени ынтымақтастық күн санап нығайып келеді. Осы тұрғыда алыстағы ағайын аталмыш арманға жақын болашақта қол жетеді деп үміттеніп отыр. Аслан Қаженов, Бақтияр Арза, 24 KZ, Қытай, Шыңжаң.